Ауылдағы ең шеткері жерде ескі, құлап бара жатқан мола тұрды. Сол моланың әлі күнге дейін ешкімге белгілі емес бір сыры бар дегенді ауылдастар әрқашан айтып жүретін. Бірақ бала кезімізден қызықшыл болдық. Мен және достарым, Асан мен Дина бір түнде моланы тексеруге бел байладық. Түнді 5-ке орай ай толық жарқырап тұрды. Бізді қорқыныш та, қызығушылық та теңдей жетеледі. Моланың темірден жасалған қақпасы шырылдап ашылып, сыңғыры естілді. Асан бірінші болып кірді, ал мен артынан, ал Дина соңғы. Моланың ішкі қорқынышы түнгі желмен шелектеп тұрғандай сыбырлады. Қабірлердің арасынан өтіп бара жатқанда бір ескі кресттің жанына бір дене жылжып кеткендей болды. Асан қарап қалды, бірақ ештеңе көрмеді. Біз күліп бір-бірімізді жүрегі жоқ бір қорқақ екенсіңдер деп мазақтадық. Бірақ ішіміз біртүрлі қылтиып тұрды. Таң қалдыратын нәрсе, молада бір жерге қарай барған сайын топырақ жана қазылғандай болып көрінді. Біз жақындағанда Дина жерге құлаған бір қапты көрді. Қарадық, ескі шан басқан кітап. Оны ашқан кезде бетінде қара сиямен жазылған сөздерді көрдік. Біреу кірсе, біреу кетпейді деп тұрды. Сол кезде бір дыбыс шығып кетті. Моланың артқы шетінде бір қабірден шиқылдайтын дыбыс естілді. Біз бір-бірімізге қарап, бір сәт үндемедік. Асан батылдық көрсетіп, дыбыс шыққан жерге жақындады. Сол кезде қараңғыдан бір көлеңке судай жылжып өтті. Қорқынышпен бірге біз қашуды ойладық, бірақ қақпа күтпегендей жабылып қалды. Жел күшейіп, бізді айналадағы ескі қабірлердің үстінен сыбырлар шырқап тұрғандай сезілді. Дина жылап жіберді. Мен болса, жүрегімді ұстап, тынысымды ұзақ ұстап тұрдым. Кенеттен көлеңке бізге жақындады, бірақ адам бейнесінде емес. Кәріп тасқа ұқсас, көздері қараңғыда жарқырап, әр қимылы жерді сықырлатып тұрды. Біз бір сәтке қаттып қалдық. Тек Асан үнсіз, қашамыз деп сыбырлады. Біз барлық күшімізді жинап моладан қашып шықтық. Қақпа өзінің орнынан жабылып, бір сәтке бәрі тынышталып қалды. Тек сол түннен кейін ауылдың кейбір қарттары бізге ескертті. Оны қайта ашпаңдар. Біреу кірсе, біреу шыға алмайды. Сол күннен кейін моладан ешкім өткен жоқ. Біз болса, қорқыныш пен қызығушылық арасындағы шекарада тұрдық. Көргенімізді ешкімге толық айтып бермедік. Тек кейде, түнде ай толып тұрған кезде, біз моланың артқы қабірінен шиқылдайтын дыбысты естіп, бір-бірімізге қарап, ішімізде жана қорқынышты сеземіз. Достар, каналға тезірек 65 000 подписчикке жетуге көмектесіп кетіңіздер.